Алматыдағы спорт колледжі жанындағы мектеп оқушылары 1 қыркүйекті көшеде қарсы алды. Ондаған әлем чемпионын шығарған спорт мектебі жабылып, оның орнына кәсіби спортшылар жаттығатын орталық ашылмақ. Басқа мектепке ауысуға қарсы ата-аналар білім күні мектеп алдына жиналды. Мои дети занимаются здесь 2 года. Балаларым мұнда 2 жылдан бері жаттығады. Қазір спорт шебері атанды. Осы қарқында ары қарай да жалғастыра беруіне болар еді. Балалар 2-ші қыркүйекте әлем чемпионатына баруы керек. Директор құжаттарыңды алып кетсең ғана жаттығасыңдар деді. Оқытушылар мен жаттықтырушыларға үлкен қысым жасалып жатыр. Оказывается, колоссальное давление на тренерский состав, на преподавательский. Министрліктің орталықпен қатар колледжді де жауап орталық салатынан биыл сәуірде белгілі болды. Онда ұлттық құрамаға кіре алмаған спортшылар жаттығып, олимпиадаға дайындалмақ. Көпшілік наразылығынан соң орталық колледж емес мектеп орнын ашылатын болды. Министрлік бұған мектепке кейінгі уақытта көп шағым түсіп, өз функциясын ақтамау себеп болды деп түсіндіреді. Біздің 50 жыл тарихы болған, айтып отырмын кеше, қабырғасына жеңімпаз психологиясы сіңген бірталай 20-дай олимпиада ойындарына медаль алып келген болады. Оның ішінде 10 олимпиада чемпионы бар. 30-дан астам әлем чемпиондары бар. Сондықтан бұл әр жыл сайын жұмыс істеп келеатқан, өз-өзін ақтап атқан сондай мекеме де. Сондықтан бұны жабу, оның мен ойлаймын, оның артынан үлкен қылмыстық топ тұр. Неге десеңіз, өздерінде мысалы емін-еркін осы 4 гектар жері бар. Республикалық спорт колледж 1971 жылы мектеп-интернат ретінде ашылып, кейін колледжге айналған. Ермахан Ибраимов, Ольга Шишигина, Игорь Сонсында олимпиада чемпиондарын дайындаған. Ал қазіргі мектеп 2011 жылы ашылды. 200-ге жуық оқушыға білім береді. Қазір оларды қаладағы қалған 2 спорт мектебіне бөліп тастаған. Бұл кісілерге бәрі түсіндіріліп айтқан. Бұларды далаға ешкім тастаған жоқ. Бәрін 2 интернатқа бөліп берді. 70% оқушылар кетіп оқып жатыр. Жаттығып, тамақтарын ішіп, сол жақта орналасты. Директор оларға қысым жасап көшірді деген айыпқа нақты айғақ жоқ дейді. Ата-аналар сөзінше басқа 2 мектепте жаттығу базасы жетіспейді. Мектептің жабылуына жұмыссыз қалған мұғалімдер де қарсы. Олар түбінде колледжде жабылып тынады дейді. А мектеп жабылса, ары қарай колледжге келетін оқушылар жаңашы жоқ. Себебі мына мектепті бітірген 90%-ы былай айтқанда осы колледжге түсіп ары қарай оқып спорттық жаңашы нәтижесін жалғастырады. Бұл олимпийский резерв дейді жаңашы 4 жыл сайын цикл да. Министрлік сөзінше орталықты қала сыртындағы жазық жерге емес қала ортасында орналастырған тиімді. Шешім өзгермейді. Сангар Омар, Тоқмолда Құсайынов, Азат Ньюс.